Арнайық футболшылар допты жылдам ойынға қосты және есеп ашылды бүгінгі кездесуде. Юрий Перцох кездесудің 73-ші минутында есеп ашып отыр. Ақжайық қабылды 20 минуттай уақыт бар. Қазір қайталап көреміз. Міне Давид Лория да қорғаушыларға ескерту жасап үлгерген екен. Және Юрий Перцохтың баспен бағыттаған соққысы. Бұрыштама добын допты ойынға қосқан кезде қорғаушылар көз жазып қалды. Және айбаланы еркін пас жасауға мүмкіндік беріп қойды. Сол себепті